Бүгін елордалық сәбилер үйіндегі бүлдіршіндердің тұсауы кесілді. Дүние есігін ашқалы ананың аялы алақанымен жылуын сезінбеген балғындар ұлттық музей ішінде қастырып қадам басты. Ұлттық салт дәстүрді дәріптеу мақсатында Астанадағы ұлттық мұражай қызметкерлері дәл осында игі бастаманы қолға алыпты. Бүлдіршіндердің тұсауын кесуге елдің келеулі азаматтары да арнайы шақыртылған. Олардың арасында Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Майра Мұхамедқызы, Зейн Әліпбек, Қалқаман Сарин сынды танымал тұлғалар бар. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл бастама жыл сайын өтетін игі дәстүрге айналмақ. Біздің балалар үйінде балалардың құттықтау хатын шығару, тұсауын кесу, рәсімдер жүргізіп жасалып жатады. Осындай үлкен елімізге елеулі, халқымызға қалаулы азаматтармен бірінші рет жасалып отыр. Үлкен азаматтарымыздың батасын алып жатыр кішкентай балаларымыз. Бүгін 5 баламыз алып келдік. 3 қыз, 2 ұлымызды тұсауын кестіріп алып кетіп бара жатырмыз.